Вовчанск азат етілді. Украин арбилері Харьков илетіні Русия или сыңырында олған шерден ишгалжилеріні хувды. Украины мәйджилері Бархачкун эвел. Купянск шерні азат еткен сон ишгалжилер Вовчанск шерні өз ишгалжилер укуметіні кечірген еді. Качар екен ишгалжилер бірчок селяви арби техникасыны қалдырып кетті. Украин сыңыржылары шерні біраз рус дүниясындан темізледі. Ерлі сакинлер де ярдым ете. Українці вже дізналися, що військові в місті і вже починають разом з нами працювати. Йол бойы Украины мәйджилері Русия эсерлеріні ала. Оларыны Украины эсерлеріне деңіштірмеге планлаштыралар. Русия командалығы оле ашықты ке өз техникасы ве аскерлерінде ташлап кетті. Оле ташланған аскерлерден бірі акациядлы гаубицаның нишанжысы. Оны Харьков шыры ұжым етілмесі үчін атты Калининград шырынден кетіргенлер. Эсерлер арасында ишгал етілген территориялардан мечбурен ордуға алынғанлар да бар. Чого пішли воювати проти України? Заставили. Вас катували? Ні. Привезли воєнкомат ночі. Просто забирали. Да. Посадили в вагон і вивезли. Насильно? Ні. Повторіть, що ви сказали? Сказали, ребята, у вас обратної дороги нету. Баштапның мәліматына көре, душман вақтынже ишгал етілген территорияларда Эркун, руслар япқан тахменен 200 арби жинаетіні қайдете. Украины мәйджелері инсанлар азапларға чектірілген ерлеріні ве өлдірілген инсанлар көмілген ерлеріні тапалар. Бұ вақытқа 150 бин сакин ишгалжелерден азат етілді. Бұ тахменен 300 шер ве көйлерінің сакинлерідір. Умен алғанда Харьков илетінде 4000 километр Украина территориясы азат етілді. Украина мәйджелері бұйық муафақиет іле қарышы ұжым кечіргеніне бақмадан ишгалжилер Донецк вилетінде илерілемек планларындан вазгечмей. Баштапның мәліматына көре, Бахмутқа Дженюб тараптан бұнен бірібер Вадинойеве Красногоровканы ұжым етелер. Бөле шекілді рашеслер жебе сызығыны ишгал етілген Донецктен ұзақлаштырмаға істей, ама муафақиетсіз. Ишгалжилер бұйық ғайыпларға оғыратылғанындан себеп рухи жеттен олар езілген. Команданлар ісе жебеде топ ет лері оларақ қолланылажақ арбилеріна Яланнен жебеге желпеті. За наявну інформацію, з метою покращення стану бойової готовності 2-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу, командування бригади видало розпорядження не виплачувати грошове забезпечення військовослужбовцям, які тимчасово відсутні, зокрема, знаходяться на лікуванні. Відновлення виплат відбувається лише після надання виправдальних документів та з особистого дозволу командира. Ұжым үшін яқшы ер. Рус ишгалжилері Жанкой районынан қалай. Азовская демарьол станциясында өз арби техникасыны топлай. Ерлі сакинлер демарьол станциясы янында зарар көрген техника топлы тұрғанының видеосыны чекіп пайлашты. Олар арасында М-100С, авиакация артиллерия тіртібатлары, БТРлер, реактив ракета атуф системалары ве градлар. Белі олғанна көре құрамнан шарқында ишгалжилер арби техника Тамирлев меркезіні тешкілет. Анда Украина жөнібінде зарар көрген техниканы кетірелер. Украина Русияге қаршы онен музакере кечірмеге имкенны қазанмақ ічін дегелді оны еңмек ічін женкілеші. Бұны Украина тышышлерін Азеры Дмитро Кулеба РБК Украина нешіріне интервью бергенде айтты. Онын сөздеріне көре тіжауыз жедевлетінан музакерелерге азырлыға қында бейінатларға бақмадан Русия керчек музакерелерге тек позициялары заиф олғаны вақыт азыр олажағына қайдетті. Ну, по-перше, наш базовий принцип полягає в тому, що ми воюємо з Росією не заради того, щоб отримати можливість з ними поговорити, а заради того, щоб перемогти. Це
абсолютно налаштованість не лише на всіх щаблях української влади, але і в українському суспільстві ми теж бачимо цю зарядженість на перемогу. По-друге, насправді, якщо уважно стежити за сигналами з Росії, то дійсно з певною періодичністю вони згадують слово «переговори». Потім це слово зникає, потім згадують. Але кожного разу ця згадка супроводжується додаванням елементу, що Росія готова говорити про виконання її вимог. І це, відповідно, нівелює саму згадку про переговори. Кулебанан сөздеріне көре Украинаның жебедеке соңки енішлері еждешлерімізнің Украинаға да ачық ярдым берме истеклеріні арттыра біле. Ижгалжелер Крым ве Херсон вилайетынан ижгал этилген кысмындан өз айлелерин чыгара. Буны Украинанын баш истихбарат хизмети хабар эте. Буны Украина ордусу якынлашканы мечбур эте. Крымда яшайыш үчүн эч бир телеке жок дегенлерине бакмадан ижгалжелер өкмөтүндө чалышкан мемурлар, ФСБ кадимлери, базар би бөлүклөрүнүн жол башчылары кимсеге билдирместен өз мүлкиетин сатып, куранталарын Россия территориясына алып кете. Бу вакыт эсе ижгалжелер мескен алын ве сатылмасы, Крым копры эле юрулмесына ясак этмеге ве Украина ордусу каршы ужум кечиргени акында хабарларын гизлемеге тырыша.